Армыстар, Қарашанақ телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мені өтеп берген Қарасай, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Голд волонтерлік корпусын құрылғанына бір жыл. Ақсай қаласында аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық 2014 жылдан бастап жұмыс жасап келеді. Аудандық ішкі саясат бөлімінің қолдауымен іске кіріскен орталықтың негізгі мақсаты ауданда жастар саясатын жүзеге асыру, жастарға қатысты барлық мәселелер бойынша жұмыс жүргізу. Волонтер болу жүрек қалауы. Бұл жарқын жастардың өзгелерді, соның ішінде көмекке зәру жандарға қолдау қызметі. Аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық жанынан құрылған волонтерлік корпусындағы еріктілердің бірі Аружан Сәрсенбаеваның жасы 13-те. Бұл міндет алдымен өзі және өзінің болашағы үшін маңызды екенін айтады. Әлеуметтің дамуына қандай да болса өзіндік үлесімді қоссам дейді. Волонтер болғаныма 6 айдың көлемі болды. Осы уақыттың ішінде қоғамға қаншалықты көмегім түсіп жатқанын түсіндім. Қоғамның біздің көмегімізге мұқтаж екенін түсіндім. Неліктен волонтер болып жүргенімді түсіндім. Адамдарға көмек беру ол өмірімнің бір бөлшегіне айналды. Өзімді толыққанды дамыған адам болып сезіндім. Ашыла түстім, сөйлеу қабілетім артты. Көптеген адамдарды жолықтырдым. Волонтер болған өте ұнайды. Аталмыш орталықтың жанынан осыдан бір жыл бұрын Голд волонтерлік корпусы құрылған болатын. 1 наурыз алғыс айту күніне орай жалынды жастардан құралған корпустың бір жылдық есеп беру кеші болып өтті. Шараның өтуіне аудандық мәдениет бөлімі, аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы қолдау көрсетті. Тәлім тәрбие берген ата аналарға волонтерлік жолда нұсқау беріп, бағыт-бағдарын көрсетіп жүрген Бөрлі ауданының ішкі саясат бөлімі жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығына алғысымызды білдіреміз. Айта кету керек, қоғамда волонтерлер қызметі белсенді дамып келеді. Оның басты ұстанымы қоғамға пайда тигізу. Тұрғындар тарапынан да волонтерлерге деген ықыластары да ерекше. Бүгінде аудандағы Голд волонтерлік корпус құрамында 50-ге жуық жастар бар. Олар әртүрлі көмекке мұқтаж жандардың қасынан табылып, мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлерге қолдау көрсетіп келеді. Түрлі қарапайым іс-шаралардың ұйымдастырылуынан бастап, түрлі санаттағы адамдарға қолдау көрсеткені туралы кеште бейнероликтер көрсетті. Есеп беру кеште спорт және туризм, журналистика, өнер, ұйымдастырушылар атты 4 бөлімге бөлінген корпус жастары атқарылған жұмыстарымен таныстырды. Биыл 2019 жылы жастар жылы деп елбасымыз жариялады. Сонымен қатар көктемнің алғашқы күні, сондай-ақ 1 наурыз алғыс айту күніне орай Голд волонтерлік корпустың биыл бір жылдық мерейтойы жастар ресурстық орталығының жанынан құрылған. Бұған дейін енді жастар ресурстық орталығының жанынан жастар мәслихаты құрылды. Олар өздерінің 3 жыл жұмыстарын атқарып, кейін жаңа атаумен, жаңа дағдарыспен Голд атты волонтерлік корпус құрылған болатын. Міне бүгін 1 жылдық есеп беру кеші, осыдан тура 1 жыл бұрын осы Голд волонтерлік корпусы құрылған болатын. Жалпы олар қандай жұмыстар атқарды деген сұраққа ауданымыздың көмекке мұқтаж жандарына қайырымдылық акцияларының көмекке мұқтаж жандарға сүйеу бола білді және өздеріне жақсы-жақсы достар таба білді. Сонымен қатар жақсы да әртүрлі деңгейде мастер-кластарға қатысып, өздерінің қайырымдылық акцияларын ұйымдастырып, ауданда әрбір шараға белсенді қатысып келеді. Кешке арнайы келген Бөрлі ауыл шаруашылық колледжінің намыс жайдарман командасы өнерлерін ортаға салды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, жағымды жаңалықтарымыз көп болсын.